маңызды нәрсе мен маңызсыз нәрсенің айырмасын айыра білейік, айналайын халқым. Апат кезінде бәленше жылу атапты, түгенше атамапты, бәленше аз атапты, түгенше көп атапты. Мықты болсаң сен бәлен миллион неге атамадың деген даудамайды тағы да мына қазақ тілді желілерде басты тақырып айналдырып жіберіпті. Қазақтың назары бір ғана нәрсеге ауу керек. Ол мына апат, мына биліктің зұлымдығының кесірінен бірінші осы. Екінші, апатқа ұшыраған аймақтағы халықтарды құтқару, ол халықтың жылуына байланысты емес. Ол ешқандай еш жұрттығынды жамай алмайды. Апатқа ұшыраған аймақтағы халықты құтқару, ол біріншіден мына үкіметтің міндеті. Және бұл үкімет сол үшін салық жинайды. Бұл үкімет сол үшін бүкіл қазақ мемлекетінің жер асты жер үсті байлығына ие боп отыр. Біз жер бетіндегі жер асты байлығы ең көп алдыңғы 10 мемлекеттің біріне кіреміз. Ендіше біздің мемлекет неменеге халықтан тағы да жылу жинап отыр? Бұның барлығы назарды басқаға аудару. Алданба менің халқым.